Павлодар облысында әлеуметтік төлемдер әр ай сайын жүргізіледі. Олардың ішінде қатерлі ісіктер мен туберкулез ауруына шалдыққан науқастарға да бір реттік материалдық көмек көрсетіледі. Толығырақ тілшіміз айтсын. Бірі білсе, бірі білмес. Павлодарда онкологияға шалдыққандар бір жолға әлеуметтік көмек ала алады. Ол үшін диагнозды растайтын медициналық консультативті комиссияның анықтамасы болуы тиіс. Облыстық онкологиялық диспансердің мәліметінше, қатерлі ісік диагнозымен есепте тұрған барлық науқастар аурудың сатысына, локализациясына және клиникалық тобына қарамастан бір жолға әлеуметтік материалдық көмек ала алады. Онкологиялық науқастарға бір реттік жәрдемақы 10-20 айлық есептік көрсеткіш көлемінде төленеді. Туберкулез науқастарына амбулаторлық ем қабылдап жүрген уақытта бұл көмек беріледі. Ол туберкулездік диспансермен берілген тізім бойынша жүргізіледі. ВИЧ инфекциясына шалдыққандарға бір рет 7-10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде, ал балаларға ай сайын күнкөріс деңгейінің 2 айлық көрсеткіші көлемінде беріледі. Жыл басталғалы облыста 6235 онконауқасқа 209 миллион теңге бір реттік жәрдемақы төленді. Ересек 1253, ВИЧ науқасқа 42 миллион теңге көлемінде төлем жүргізілді. 543 топ пациенттерге 78,4 миллион теңге тағайындалды. Сонымен қатар, әлеуметтік төлемнің мереке күндер берілетін бір реттік түрлері де бар. Бізде жылдың соңына дейін енді 2 мерекеге бір реттік жәрдемақылар төленеді. Оның ішінде 30 тамыз Конституция күніне орай мүгедектерге және олардың колледжде жоғары оқу орнында оқып жүрген балаларына 18 жасқа дейін мүгедек бала тәрбиелеп отырған отбасыларға бір реттік жәрдемақы беріледі. Сондай-ақ 1 желтоқсан тұңғыш президент күніне орай 18 жасқа дейінгі мүгедек балаларға 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде, 1-2 топтағы мүгедектерге 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде, минималды зейнетақы алатын зейнеткерлерге 2, 80 жастан асқан зейнеткерлерге 3 айлық есептік көрсеткіш көлемінде жәрдемақы тағайындалады. МРП инвалидам 1-2 группы также 5 МРП. Сонымен мереке күндеріне орай төленетін бір реттік әлеуметтік төлемдер осыған дейін 8-ші наурыз, 1-ші, 7-ші, 9-ші мамыр күндері төленді. Самал Қалиқызы, Юрий Белевский, ертіс ақпарат.